Çok. Oy yo. Жарайды. В общем, мына жерде жоғарыда бір айтып кетсек, жауабы сонда бізде не болды? Екінің жауабы бута пентаден бір үш хлорпен қосылу реакциясын тот не галогендену реакциясы деп айттық. Екіншінің дұрыс жауабы екі метил бутаден бір үштің гомологы не болып саналады? Екі метил бутаден бір үштің. Жауапты жақсылап қарап көріңіздерші. Екі метил бутаден бір үштің гомологы. Так, білмесеңіздер, мен жауабын айта салайын. Ответі А нұсқасы болады. Пентаден. Екі метил пентаден бір үш. Осы дұрыс жауап болады. Так, төртінші сұрақтың дұрыс жауабы. Алкогендер үшін дұрыс емес пікірді анықтаңыз. Оны жауабын айтып қойдық. Жаңа молекуласында бір қос байланысы бар деп. Бір қос байланыс ол тек қана алкендерде болады. Бесінші сұрақ. Каучукты алатын зат. Қайсы болады жауап? Бензол, этилен, бутен 2, хлорпрен. Мен жоғарыдағы соңғы вариантын көрсетейін. Ацетилен. Осылардың қайсысы? Қалай ойлайсыздар? Ответ бар ма? Студенттер? Бутен ма? Бутен. Жоқ. Бұл болмайды. Бутен 2. Бутен 2 болмайды. Хлорпрен шығар. Хлорпрен болады. Так, кім айтты хлорпрен деп? Жауап болса дұрыс. Хлорпрен Д нұсқасы болады. Так, одан кейін мына 6-шы есепті уже біз шығарып қойдық. 7-шы есеп. Белгісіз көмірсутектің тығыздығы неон бойынша 4,1. Ал көміртегінің масса үлесі 87-80 болса, осы қайсы болады? Давайте осы есепті шығарып көрейік. Дәл жаңағы әдіс бойынша, дәл жаңағы тәсіл бойынша шығарылады. Неон бойынша дейді. Так, периодтық кестеге қарап, неонның атомдық массасын анықтаймыз. Неонның атомдық массасы 20 екен бізде. 4-те 1 дейді тығыздық. Неон бойынша 4,1-ді көбейтеміз 20-ға. Көбейтетін болсаңыз қанша шығады? 4-те 1-ді 20-ға. 4-те 1 көбейтілген 20, бізде ровно шығады 82. Енді осы заттың молекулалық формасын тап дейді. Молекулалық массасын тауып алдық, бізде 82 екен. Олай болса CN H2N минус 2 тең 82 дейді. Мынаяқта есептейтін болсақ 14N тең 80, мынаяқта минус 2, мынаяқта 84 болады уже автоматически. 84 N-ді табу үшін 84-ті бөлеміз 14-ке. Шығады ровно 6. То есть формуламыз бізде қалай болады екен? С6H10 деген формуласы сәйкес келеді. Өз 6-мен басталатын біреу екен. Единственный бір дұрыс жауабымыз міне В нұсқасы болады. С6H10 гексаден болады екен. Формуламыз осылай. Түсінікті ма? Есептің шығару жолы түсінікті ма? Иә. Так, келесі 8-ші сұрақ, ол бізде теоретический сұрақ екен. Құрамында дейді, екі қос байланысы бар, көмірсутектің аталуы жауап алкоген. Екі дана қос байланысы бар болса. Келесі. Егер дивинилдің шығуының массалық үлесі теориялық шығымның 75% құрайтын болса, 150 грамм этил спиртінен алынатын дивинилдің массасы. Ол жаңағы қайсы ғалымның атымен байланысты бұл реакция? Лебедев реакциясымен байланысты. Лебедев. Так, реакциямыз бізде былай. С2H5OH. Так, нәтижесі түзіледі.
Divinil. Divinilin forması butadien 1, 4. Yani kömürtek sanı S 4, H 6, plus su, plus H2. H2. Так, реакцияны теңестіруіміз қажет. Реакцияны теңестіру үшін қайда қанша қоямыз деген сұрақ. Жаңа лекцияны қарап тұрдыңыздар ғой. Этил спиртінің алдына 2, судың алдына 2. Этил спиртінің алдына 2 қоямыз. Сонда көміртек санымыз жалпы 4 еді, мынаяқпен теңесті. Және судың оттек санымыз уже 2 болды, значит, автоматически судың алдына 2 қоямыз. Енді сутек санын есептеп тексеріп көрейік. 5 сутек, мынаяқтағы 1 сутек пен 6, 6-ны 2-ге бөлсең 12. Мынаяқта да 12 болу керек. Так, 2-ні 2-ге бөлсең 4, 4-ке 6 10, 10-ға 2 қоссаң 12. Сонымен реакция теңесті. Егер димедилдің шығуының массалық үлесі теориялық шығымның 75%-ын құрайтын болса, 150 грамм этил спиртінен, яғни мынаның үстіне 150 грамды жазамыз. Масса болғандықтан астына МР. Этил спиртінің атомдық массасы 46. 2-ге өтсем 46-ның 92 шығады. Так, дивинилдің массасы, мынаның массасы қанша деймін? Әзірге мына 75% деген шығымды жазбаймын. Массасы дегендіктен мына жерге астына МР-ні есептеймін. 12, 12-ні 4-ке көбейтсем 48, 48-ге 6, 50, 4. Сонымен пропорция. 54-ті көбейтемін 150-ге, бөлемін 92-ге. Шығады екен 88-де шығады 88 бүтін 10-ның, 88 екен, вергулдан кейін 0 екен. Демек, бізде әлі шығым 75% деп тұрсыз. Демек, естейміз 88%-ды 100% деп. Так, 100% деп. Ой, ой, не шығып. 88%-ымыз 100% болса, 75%-ым қанша әдейін? Әжіге 75-тен. Сонда пропорция 75-те 88-ге көбейтіп 100-ге бөлсек, ровно шығады бізде бас нұсқасы 66 грамм. Түсінікті ме есеп? Есеп мен жауап жолсы. Все, керемет, молодцы, супер. 66 деп мына комментарияға жазып жатыр, өте керемет, молодцы. Қарапайым ертең күні дәл осы темппен ертең тесттеріңізді тапсыратын болсаңыздар, өте жоғары, жақсы балл жинайсыздар дегенге мен 100% сенемін. 14 грамм этилен қатарындағы көмірсутек 32 грамм бромды қосып алатын болса, осы көмірсутектің формуласы дейді. Этилен қатарындағы көмірсутек 32 грамм көмірсутектің формуласы. Оны былай шығарамыз. Так, этилен қатарындағы, то есть алкен екендігі белгілі. Бірақ именно қайсы екендігі белгісіз. CnH2n. Бромды қосып алатын болса дейді. То есть бром қосылған оған. Бром 2. Тең реакция нәтижесінде CnH2n бром 2. Бром 2. Так, реакцияны теңестіруің қажет жоқ. Реакция өзі так тең. 14 грамм этилен. Әжеге 14 грамм этилен деп жазамыз. Ал асты белгісіз, то есть көміртектің атын тұтпасы 12, N-ге көрсе 12, оған 2 N-мен қосып жібереміз. Общий 14 N деп жазады екеміз. Көміртек 32 грамм бромды қосып алды дейді. Яғни қосып алынған бромның массасы белгілі 32 грамм екен, ал бромның атомдық массасы 82-ге көрсем 160. Осы жерде мен белгісіз болған N-ді табамын. N-ді табамын. Сонда N-ді табу үшін не істеймін? 32-ні 14-ге көбейтем. 14 N көбейтілген 32. Тең мына жағы 14 көбейтілген 160-қа. Сонда 14-ті көбейтемін 32-ге шығады 448. 448 N. Тең 14-ті көбейтемін 160-қа. Шығады 2240. 2240. Енді N-ді табу үшін не істеймін? 2240-ті бөлемін 448-ге. Шығады екен ровно 5.
Sonda S5H10 деген сөз. Мына нәрсені алып барамын да, общий мынаны орнына қойсам. Сонда формула S5H10 деген сөз. Бізден осы нәрсені сұрады. Осы көмірсутектің формуласы қандай? Формуласы мен мынандай. Так, комментарийге бізде жазып жатыр. S5H10 өте керемет, молодцы. Бірінші болып бізде, как всегда, Фируза Умарова жазып, ответін айтып жатыр. Керемет, молодцы. Так, есеп түсінікті деп ойлаймын. Сіздер үшін бұл вообще қиындық тудырмайтын есептер. Өте оңай. Так, жалғастырамыз. Әрмен қарай. Так, келесі бетке ауысу үшін. Так, экран көрініп тұр ма? Yeah. Экран көрініп тұр ғой да? Келесі қосылысымыз бізде мынандай екен. Пентаденнің химиялық формуласы дейді. Пентаденнің химиялық формуласы? Қайсы болады жауап? Оны жазбайық. Қой жауап. С5. С5H8 мен ең ұстасында. С5H8. Так, 12-ші сұрақ. Көмірсутек калий перманганаты ерітіндісін түсіздендіреді, ал броммен әрекеттескенде 1,4 дибром бутен түседі. Ол не? Деген сұрақ. Сонда жауап қайсы болады? 12-ні оқып, жауабын таба қойыңыздар. Таптыңыздар ма? Бутадиен бір шы ба? Кешегі алкендер тақырып ма? Я, дәл өзі. Жауап сонымен сын ұстасы болады. Бутадиен бір үш. Дәл таптыңыз. Так, 13-ші сұрақ. Оттек артық мөлшерде болғанда пентаден 1-2-нің жану өнімдері дейді. Так, көміршіл газы және су. Көміршіл газы және су тек. Иіс газы және сутек. Осында жауаптар. Сонымен қайсы болады? А? А жауап. Иә, оны ойланбай сразу жауап айта салуға болады. Любой көмірсутегіміз жанған кезде бізде не болады? Жанған кезде көмір қышқыл газы және су түзіледі. Осыны жақсы білесіздер. Так, 14. 1 грамм бутан мен бутен ның қоспасы 15 миллилитр бром ерітіндісімен түсіздендірді. 1 литр калий тетрахлориді, ой, калий деп ма? Тетрахлор метанда 160 грамм бром ерітілген қоспадағы бутен бірдің масса үлесі. Именно осы есептің берілу жағының кішкене қателік бар еді, сол үшін біз ұмдасып кете саламыз. Так, бутаден 1,3-пен әрекеттеспейтін зат. 16. Бутаден 1,3-пен әрекеттеспейтін зат. Қайсы болады? Азот. Так, оттек жану реакциясына түседі. Хлор жаңағы галогендену реакциясына түседі. Галогендену. Калий перманганаты ол сапалы реакция болып саналады. Сонымен азот. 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 Азотпен ол реакция жүрмейді. 16. Сонымен жауап бізде анықтасы болады. 17. Бутаден 1,2 молекуласындағы сигма және пи байланыстар саны дейді. Осыны есептеп көрсетіңіз. Қалай болады екен? Так, бутаден 1,2. То есть бутаденде көміртек саны 4 еу. 1, 2, 3, 4. Қос байланыс 1-ші және 2-ші орында дейді мені. 1-ші орынға және 2-ші орынға қоймыз. Мына жерге дара байланыс. Саған 3 сызық жазамыз мені. То есть 4 сызық. H, H. Мынаның үш сызығы уже бар, демек астына ғана сіз түсіресіз. Мынаның ешқандай сызық жазылмайды, өйткені уже төртеу болып тұр. Мынаның астына үстіне шығара саламыз. Сонда енді есептейміз. Бутаден 1,2 дегі молекуласындағы сигма сандары және пи байланыстар саны дейді. Сигмаларды бірінші есептеп шығамыз. Алғашқындай дара тұрғандардың барлығы бізде сигма болып саналады. Так, бір сигма, екі сигма, қос байланыстың әрқайсының біреуі сигма болып саналады.
3 sigma, 4 sigma, 5, 6, 7, 8, 9 demek. 9 dana sigma balansı var eken. Yani 2 yerde kos balansının, ar kaysının kos balansının kajdayı 1 bölü pi bop sanadı. Bunda 2 dana pi balansı var. 9 sigma, 2 pi ol bizde san uskası boladı. Atvet oslay. Так, жалғастырамыз. 18-ші есеп. Лебедев реакциясы бойынша 22.73 грамм 75%-лық этанол ерітіндісінен алынған бутаденнің көлемі. Дәл жаңағы Лебедев реакциясын қайтадан жазамыз мына жерге. С2H5OH. Нәтижесінде S4H6 алынады, плюс су H2O, плюс сутек H2. Так, реакцияны теңестіру үшін әдеттегідей мына жерге 2 и судың алдына 2 қоямыз, бітті. Сонымен реакция теңеседі. Бізге айтты, Лебедев реакциясы бойынша 122.73 грамм 75%-лық. Демек айтылған процент именно осыған қатысы бар. Значит, не істеймін? 122'de 73'ümde ol esepte teoriya yüzünde belirgen massa fonton 100% deyip alıp al şığımı 75% dedi. Demek najiga x deyip najiga 75'ti qanşa deyip alamın. X teng sonda budan çıkadı. 75'ti kubetemin 122'de 73'ke bölemin 100'ge çıkadıkken rovna 92'den 0.4. 92'de 0.4. Yani 92 gram deyken söz. Najige 92 gram deyim. Al massası 46, 2 kesim, tağı da 92 şartı. Yani 92, 92'nin özü sekiz kelip tur. Alına butadenin kölemi. Najige x liter, значит, aslında kalpsa da 22'de 4. Значит, 92, 92'nin özü sekiz kelse, 24'ke, 24'tin özü kaytadan sekiz keledi. То есть 24, 22'de 4. 22'de 4, o mende mina. Тағы да сын нұсқасы екен. Есептің шығару жолы түсінікті ме? Мен аяқта есепте отырсам, сіздер давно калькуляторға комментарийге жазып тастапсыздар. Молодцы, супер. Так, астында 19-ші есеп. Бірде 12 литр бутаден мен қалыпты жағдайда ең көп мөлшерде әрекеттесе алатын бромның массасы дейді. Так, бутаден мен бутаденнің массасы С4H6. S4H6. Ең көп мөлшерде әрекеттесе алатын. Яғни бұл деген сөз ең көп мөлшерде кім қалай түсінді? Мен жауабын әлі айтқан жоқпын. Кішкене өздеріңіз ойланып, маған сразу жауабын айтыңыздар. Ең көп мөлшерде деген сөз. Толық галоген деген. Во, дәл айтасыз. То есть толық бұл жерде скрытный сөз болған нәрсе, толық деген сөз айтылмай тұр. Бұнда мына жердегі қанықпаған көмірсегіміз толықтай түссізденеді деген алканға дейін қосылады сонда. Нәтижеде С4. Енді біз білеміз, что бутанның формасы С4H10, дұрыс па? Сутек саны 10. Ал сол 10 сутектің тек 6-ы ғана бар. Демек, тағы да 4 сутек жетпей тұр. Сонда жетпей тұрған 4 дана сутектің орнына бром келеді екен. Сонда С4H6 и бром 4 дейсіз. Бром 4 дейсіз. Дәл осылай болады. Сонда бірде 12 литр бутаден мен мына жерге бірде 12 литр. Литр болғандықтан астына қалып жатыр. 22 литр, иә. Мына жерге 2 қоямын, сонымен реакция теңесіп тұрсыз. Ең көп мөлшерде әрекеттесе алатын бромның массасы. Демек, мынаның үстінде x, астына бром. 82 бөлсең 160, 162 бөлсең 320. 320. Енді қараңыз, 22-де 4-тің жартысы 11-де 2. Ал олдың солға қарай 1,5 жыл ұстатын болсаңыз 1 де 12 болып қалады. Сонда 320-ның жартысы 160. Оны 1, солға қарай жылжытатын болсаң, мына 0-ден кейінгі вергул былай қарай жылжытты, ол 16 бүтін болып қалады. Жоқ, сонда А нұсқасы болады екен. Түсінді ме? Иә, яғни. Жақсы, молодцы, супер. Так. Келесі 20-ші есеп. С жүзінде 2 метил бутанды дегидрлегенде ден қатары көмірсектердің изомерлер саны дейді. С жүзінде 2 метил бутанды
Sonda onu böyle yazalım mı? Butan da 4 matematik var. 1 2 3 4 2 metil butanda dedi. Aslında jige metilleri de kontrol edelimiz. S H 3 tara balans tara balans tara balans. S H 3 an S H 2 an 1 an S H S H 3 Tanda degidirlegende diyen katarı. То есть мынаны енді дегидирлеп тұрмыз ғой. Сөзекті бөліп шығарып жүруіміз керек. Сонда нәтижеде алқа диенге дейін дегидирлек. Мына 1 2 3 4 дейміз да. Мына жерден SH 3 тұра берсін. Ал қос байланысты мына жерге и мына жерге жазайық. O münde ne olur? Oy bay, 3 de kutma. Saş 2 olur. Sadece tara balans. Mınağın içtiğine yazılmıyor. Mınağın 2 sütek. Saş 2. Mınağın 1 gana sütek. Asla saş 3. Mına bul münde ne buldu? Mına kömürsektin atı. 1, 2, 3, 4. 2 metil butadien. Butadien 1 3. Ya, 2 metil butadien 1 3. 2 metil butadien. Butadien 1 3. Осы 2 метил butadien 1 3-тің тағы басқа аты бар ма, жоқ па? Именно осы қосылыстың. Қанша изомері бар деген сөз. То есть енді дәл осы 2 метил бутаден 1 3-ті егер сіз общий жинақтап қой ашып жазатын болсаңыз, ол жерде сізде көміртек саны қанша болады? Мына 1 көміртек, 2 көміртек, 3 4, мына мен 5. Яғни бұл деген сөз С 5 H 8 болот. Енді сіз яғни бұл деген сөз сізде пентадиен ғой, бұл айтқанда. Пентадиен. Пентадиен болады екен. Енді осы 2 метил бутаден 1 3-тің екінші атауы изопрен жаңа айттық. Енді осы нәрсені сіз бутаден, то есть пентадиен деп алып оны изомерлейтін болсаңыз, оның жалпы алғанда 6 дана изомері болады. То есть бұл деген сөзіміз қалай? Жаңа қос байланыстың орнын өзгертіп, пентадиен 1 2, пентадиен 1 3, пентадиен 1 4 деп осылай жаза бересіздер. Түсінді ме? То есть оның мүмкін болған изомері қанша деп? Әлі сіз жазып беріңіз. Ошым, осылай. Так, келесі. Келесі сұрағымыз бізде. Гексаден 1, 3 қосылысының изомері. Мыналардың қайсы бір гексаден 1, 3-тің изомері болып саналады? Сіздерге мына заттың изомері ма деген сұрақтың оңай тез жауабын тауып алудың секретін айтайын. Бәлкім білетінде шығарсыз, сіз мына бірінші көмірсектің формасын жазып көріңіз. Гексаден 1, 3. Гексаденде гексан негізі түбірі 6 дана көміртек бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Қос байланыс бірінші және үшінші орында тұр. Бірінші орында және үшінші орында. Ал қалған мына жерлерде дара байланыс бар. С, H, 3. Мына жерде С, H, 2. Мынаған бір ғана сутек. Мынағанда бір ғана сутек, мынағанда бір сутек, мынаған екі сутек. Сонда жинақтайтын болсаңыз, көміртек саны 1, 2, 3, 4, 5, 6. С 6, сутек сандар қанша болады сонда? Мынаны санамай ақ, жалпы формаға қоя салсаңыз да болады. С 6, 6-ны 2-ге өтсеңіз 12, 12-ден 2 азайтсаңыз 10. С 6, H 10. Бұл деген сөз, сіз қазір мыналардың ішінен қайсы бірін жазып жинақтаған кезде көмірсек және сутек сандары мынаған сәйкес келсе, демек сол оның несі, изомері деген сөз. Осыны іздеп табамыз. 4 метил бутадиен 1 3 деген.
4 metil пентаген. Тексеріп көрсеңіз бе? Дұрыс айтасыз. Енді мыналарды қарасаңыз болады. Автоматически жауаптан өзақ шығып кетеді. Өйткені қараңыз. Мына жерде бутаден 1-2 деп тұр. Бутаденде 4-ақ көміртек бар. Ал сізге 6-дан көміртек болу керек. Сол себепті бұл жауап бола алмайды. Одан кейін мына жерде гептоден деп тұр. Гептоденде 7-дан көміртек бар. Сол себепті бұл да жауап болмайды. Мына жерде пентоден деп тұр. Пентоденде 5 көміртек бар. Жетпей қалды. Мына жерде 3 метил октаден. Бұл жерде вообще асып кетеді. Октаденде көміртек саны 8, наяқтағы 3-ші номер көміртектен түскен метил мен жалпы 9 көміртек. Сол себепті бұл да жауаптан шығып кетеді. Единственный дұрыс жауап сізде тек қана А нұсқасы болады екен. Түсінікті. Келесі 22-ші сұрақ. Ден көмірсутектеріне тән емес реакция. Гидрлену, полимерлену, гидролиз, галогендермен әрекеттесу, жану реакциясы. Қайсы болады екен? Гидролиз. Гидролиз реакциясы болады. Элементарно. Ойланбайсың, оны сразу айта салуға да болады. Өйткені қалған барлығы мүмкін реакциялар. Яғни гидрлену ол бізде толық гидрлену, жай гидрлену, полимерлену жаңағы каучук, резина деген нәрселерді алуды. Галогендермен әрекеттесу жаңағы фторхлор, бромиоттермен әрекеттесу жану реакциясы ол органикалық қосылыстың почти что 99%, 100% барлығына тән реакциялардың бірі. 23. Бутаденнің шығуының массалық үлесі 75%-ке тең жағдайда көлемі 44,8 литр қалыпты жағдайда бутанның дегидрленуі нәтижесінде түзілетін бутаденнің массасы. Кішкене сөзбен айналдырып әкелген екен. Так, 10 минуттай уақытымыз қалған екен, үлгереміз деген ойдамын. Бутаденнің шығуының массалық үлесі 75%. Яғни 75%-дық шығыммен бутаден алынған болса дейді. Тең жағдайда көлемі 44,8 литр қалыпты бутанның дегидрленуі. Яғни бутаннан алған, бутанның формуласы 4 H10. Оны біз дегидрлейміз. Нәтижесінде С4H6 алынады. Және сутек газы бөлінеді. H2. Теңестіру үшін мына жерге 2 қоямын. Бітті сонымен реакция теңеседі. Енді жағдайда көлемі 44,8 литр қалыпты жағдайда бутанның, яғни мынаның массасы көлемі бар менде 44,8 литр. Қалыпты жағдай болғандықтан астына 2D4 деймін. Бұдан деген нәрсе, бутаденнің массасы, массасы деп тұрса, значит, мына жерге X грамм, астына MR-ы 54 еді, қателеспесем бағана. 12 48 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
onu iki есе көбейтесіз болсам, ол менде болады ровно 108. 108 ол менде 100% болатын болса, менде 75%-дық шығым ме деген сөз бар еді. Демек, мына жерге x деймін, астына 75%-ым қанша? Сондықтан 108-дің 75%-ын іздеймін. Онда 75-ті көбейтемін 108-ге, бөлемін 100-ге. Шығады екен ровно 81. Менде D нұсқасы болады екен. Комментарияға уже 4 адам жазып отқан екен. D жауабы 81 дейді. Молодцы. Керемет. Жақсанам. Бірінші опты. Керемет. Молодец. Супер. Так, 8 минуттан шамалы көп уақытымыз бар екен. Тағы да бір 4-5 есеп шығарып үлгереміз. 24-ші есеп. Алкогендерді алуға болмайтын жағдай. Бір атомды спирттерді дегидрлеу және дегидратациялау, бұл жаңағы Лебедев реакциясы мүмкін. Алгидтерді тотықтыру, алкандарды дегидрлеу, алкендерді дегидрлеу, мұнайды пиролиздеу. Жауап қайсы болады? Бізді көріңіздерші? Біз. Алгидтерді тотықтыру. Алгидтерді тотықтыру. Алгид тотыққан кезде не түсіледі? Кім айтады? Не түсіледі ғой? Карбон. Карбон қышқылы. Иә. Алгидтер тотқан кезде карбон қышқылы түзіледі. 25. Бутаденнің жану теңдеуінде коэффициенті қосындысы дейді. Өте осыны шығарып көрейік. Бутаден, яғни С4, H6 жанған кезінде көмір қышқыл газы және су. H2O дедік. Так, реакцияны теңестіруіміз қажет. Көмірдегі саны 4-ке, давайте мына жерге 4 қоюдан бастасам,
Ay sol жетпей калады оо. Осын 2 эселейм оо, походу, ше. Я 2 эселесең шагы. Интуициям сондай деп атыр десең. Так, көмүртек саны 8 экен, мына жерге 8 коёк. Сонда сутек санымыз мына жерде 12 болду. 12 болсо мына жерге, значит, 6 коём. Отек эсептеймин да, 8 дикке көтсөм 16, 16 6 коссам 22, 22-ні 2 бөлсем, значит, мына жерге 11 қойылады. Енді есептеймін. 11-ге 2 қоссам 13, 13-ке 8 21, 21-ге 6 27. Сонда D нұсқасы 27 болады екен. Молодцы, керемет. Так. Жалғастырамыз әрмен қарай. 26-шы сұрақ. Жоғарыда еді. Так, пентатен 1-2-нің қос байланыстар орналасу бойынша изомері. Пентатен 1-2, значит, пентатен не болып? Пентатен 1-3. Дән жанағылай. Пентатен 1-2 болса, ол қандай болады? Оқшауланған ба? Күмілденген ба? Қосарланған ба? Қандай болады? Күмілденген. Ау? Күмілденген. Күмілденген. Қосарланған. Қосарланған. Қайсы болды енді? Қосарланған ба, күмілденген ба? Нақты біреуін айтсаңыз. Қосарланған. Ортада бір не? Екі күмірленген, ал пентаден бір үш ол қосарланған. Қосарланған. Ал егер екі немесе одан да көп дара байланысы үзілсе ше, ол кезде қандай болады? Оқшауланған. Ол кезде? Оқшауланған. Иә, ол кезде оқшауланған деген болады екен. 27. 12-де 6 грамм бутаден 1-3 пен 32 грамм бром әрекеттескенде түзілетін 1-4 дибром бутен 2-нің массасы қаншаға тең дейді. Давайте осыны есептейік. Так, бутаден 1-3 С4 H6 С4 H6 32 грамм броммен әрекеттескенде дейді. Яғни бұл жерде енді бутен 2 деген сөзге қарап, сіз реакцияның толық соңына дейін жүрмегендігін анықтауыңыз керек. Яғни реакция соңына дейін жүрмеген. Бром 2 қосқан кезде, значит, алкенге дейін тотыққан ғой. С4 H6 и жай ғана бром 2 деп жаза саласыз, бітті. Реакцияны теңестіруің қажет жоқ, реакция өзі итак тең. 12-де 6 грамм бутаден. Мынаның массасы 12.6 грамм. Астына мр 54. 32 грамм броммен әрекеттескен екен. Үстіне 32, астына 160. Әрекеттесіп түзген 1-4 дибром бутен 2-нің массасы. Мынаның массасы қаншаға тең дейді? Ол үшін сіз мына екеуін де есептейсіз. Қайсы бірінің зат мөлшері аз болса, есеп сол бойынша жүреді деген сөз. 12-де 6-ны 0.23 болады екен. 0.23. Ал 32-ні 160-қа бөлсем, ол 0.2. Енді нақты қайсы бірі аз екендігін білу үшін артына 0 қойып жүрсем, мынау сонда 0.20 болады, 0.23 болады. Азы бром. Бром бойынша есептелмейді. 54-ке қосамын 80-160-ты. 214 екен сонда мр-і. 214. Сонда бром бойынша есептелгендіктен 214-ті көбейтемін 32-ге, бөлемін 160-қа. Шығады екен 42.8. Ол менде мына А жауабында тұр. Есеп осылай шығарылады екен. Осылай. Түсінікті ғой да? Yes. Так, жалғастырамыз. Келесі 28. 1932 жылы алғаш рет синтетикалық бутаденді алуға қолданылған зат. Қайсы болады? Этанол. Қандай? Этанол. Этанол. Өте дұрыс. Жаңағы Лебедевтің реакциясы ғой. Так, 29-шы. Нәтижесінде 3 грамм этан түзілген болса, гидролену реакциясына қатысқан қалтыржадыда этиленнің көлемі дейді. Так, этан түзілген екен, этилен, этилен немесе екінші атауы этен. С2H4 оған сутек қосылған. H2 тең, одан нәтижесінде С2H6 алынған.
Так, реакция теңестірің қаршы жоқ, реакция өзі етектен. 3 грамм этан дейді. 3 грамм астына 12, 12, 24, 24-ке 6, 31 вергіл солға жылжыған екен. Гидрилен реакциясына қасын қалып жады этиленнің көлемі. Мәжеге x литр астына 22-де 4, 1 вергіл солға жылжыған екен. Ол 2-де 24 болады. 2-де 24, ол менде дан ұсқасы болады. Түсінді ма? Және bir jarım minutumuz kalıptı. Давайте bunu 30'ın çesepti ayağına deyin jetkişirik. 30'ın çesep. Kuramında 5,16 litre butaden yani 11,2 litre propaden bar kospa tolık gidirlenu üçün kajet su tek dedi. Biz 2 zat belgen 2-ün ar qaysın jeke-jeke gidirlenu reaksiyasını jürgizem. Birincisi butaden dedi. Butaden bizde S4 H6 plus H2 ten S4 H10 Осылай. Так, теңестіру үшін нәзіге қойым. Одан кейін дәл осылай пропадентікі С3 H4 плюс оған тағы да H2 тең С3 H8. Значит, нәзіге тағы да 2 қойым. Бұл түсімен реакция тең. 5-те 6 литр бутаден. 5-те 6 литр қалыпты жағдай болса, астына 22 тұрды. Сіздерді есепте беріңіздер, 1 минуттан аз уақыт қалды. 11-де 2. 11'de 2 aslında tağda 22'de 4. 11'de 2'de 24 olsa ten jartısı eken. Sudekin zat mülşerine najige x, najige aslında 10. 2'nin jartısı, значит 1 mol. Now, kança bolat sonra? Aslında 2 deyitin bolsaq. 2 köbeytilgen 5'te 6, bölüngen 22'de 4. Sonra ol 0,15. 0,15. Now 0,15, now 1, значит 1'ge 0,15 olsaq, 1,15 bunu. A jawap bolat eken.